Сондай-ақ мәжіліс депутаттары Алға ауданында болып, ардагерлер кеңесі мен мүгедектер қоғамының мүшелерімен кездесті. Алдымен Алға қаласындағы нөмірі 3-ші мектепте кездесу өткізді. 960 орынды Қазақ орта мектебі 50 жыл бұрын салынған. Қазір мұнда 1186 оқушы білім алады. Мектептің мәжіліс залында депутаттар ардагерлермен, мұғалімдермен, аудан белсенділермен кездесті. Елдегі саяси ахуал, әлемдік кеңістіктегі Қазақстанның айшықты орны, өндіріске бет бұрған экономика, жұмыссыздықпен күрес туралы кеңінен әңгімеледі. Барлық аймақтарымызда Қазақстанда бұрын соңды шықпаған өнімдер шығарған өндіріс азық-түлік қауіпсіздігі Ақтөбенің жерінде де өзіңіз білесіздер айналарымызда талай бұрын соңды көрмеген тамаша жобалар іске қосылды. Міне қазір елдегі күміс деңгейі 5%-ға жетпейді. Мынау Европаның ең дамыған елдерінің өзінде де қазір мына соңғы кездегі кризис дейміз сондай кезеңде жұмыссыздық деңгейі жоғары. Жиналыстан соң депутаттар Ақтөбе ет кластері серіктестігіне барып, жүргізіліп жатқан жұмыстың жай-күйімен танысты. Серіктестік 2015 жылдың 1990 айында құрылып, қазір 114 адамды жұмыспен қамтып отыр. Өткен жылы комбинат 1686 тонна ет өндіріп, өзіміздің нарықта сатылымға шығарды және көрші Ресей облыстарына экспорттады. Серіктестік сыр етін салқындатып бөлшектелген етті және вакуумды қаптамадағы жартылай дайын өнімдерді өндіреді.